жаңа үміткері келіп отыр. Есімі Самат. Сонымен Самат, қанша ақша таптыңыз? Қанша ақша таққанда енді айына 500 мың, 600 мың. Оның бәрі жинадыңыз ба? Жоқ, әлде жұмсап жүрдіңіз ба? Жоқ, жинадым. Бір жарым жыл мен Остырта жаттым. Ишқаға шыққан жоқтым, тек жұмыс істеп еңбек еттім. Теңізде шығатынбыз, балық ұстаймыз. Көп осьминог, устрицы, краб. Сондай жұмыс істеген. Түсінікті. Айкада сұрақ жоқ қой деймін. Бар ма? Самат, сіз Корея мемлекетінде болып жүрген кезде Қазақстанды қаншалықты сағындыңыз және ол жақтың мәдениеті қалай екен? Тағамдары сізді жалықтырып жібермеді ма? Қазақтың мысалға бізде беш бармақ қазысын жегіңіз келіп сағынған кездеріңіз болды ма? Болды. Басқа елде жүрген кезде елді қатты сағынасың. Тамақ жағынан ішке сағынбады, ол жақта тамақты мен өзім жасайтын. Бастығым өзі маған керек продуктын алып береді. Өзім пісіретін, нан жабатын өзім. Жақсы. Самат, сіз отбасын құрған кезде әйел адамына көмектесіңіз келей ме? Мысалға, үй шаруасында, мысалға, кухняда кейбір еркектер болады, көмектесіп, әйеліне картошка ашып беріп, көмектесіп жатады. Сіз оған қалай қарайсыз? Мен жоқта үйді жинап. Үй жинап деген емес, бірақ өзім тамақ пісірген жақсы көремін. Тек қана тамақ жағынан ғана, я? Иә. Үй жинаудың қажет не, Айка? Енді жинау отса, тамақ істеп отса, сен не істейсің сонда? Жоқ, енді үйде болмай қалған кезде, сырттан келген кезде үй тап таза болған жақсы көреді ғой. Мен де сондаймын да, үйде бір адам болса, үйде жинап қойса деп. Кезек-кезек дейді. Мәссаған. Үй жинауға жоқпын, бірақ тамақ істеуге ондайға жақынмын өзім. Өзіме ұнайды тамақ пісірген. Хобби деп айтсам да болады, тамақ пісірген жақсы көремін өзім. Жарайды, Айка. Шымылдықты ашамыз ба? Ашайық, иә. Ашайық ендеше. Жігітті көрдік. Бойы ұзын. Киім киісі бәрі Кореяға ұқсап кеткесіз ба? Корейстің жігіттеріне ұқсап кетесіз? Мен ба? Киім киісіңіз өзіңіздің стиліңіз, шашыңыз деген сияқты. Жоқ, білмеймін, мен өзім кәріске ұқсаймын деп айтпаймын. Мен көбісі орыстағы ұқсат атады, бірақ кәріске ұқсайсың деп сіз бірінші айтып тұрсыз. Жоқ, ұқсайды емес, киім стиліңіз сол жаққа қарай кетіп. Жай айттым ғой, Кореядан алып келдіңіз ба киіміңізді? Иә. Өзім осыны. Енді Кореяда жұмыс жасаған кезде қасыңызда қазақ жігіттер көп болды ма, немесе кәріс жігіттер болды ма? Тек қазақ жігіттер болған жоқ. Қазақ жігіттер де болды, орыс жігіттер де болды, Таиланд жігіттер болды, вьетнамдық жігіттер болды. Жан жақты. Жан жақты. Тағы бір сұрай кететінім, жаңа сіз сәт жайында айттыңыз ғой, группаны сол 5-6 жыл болды да, енді оны барлығы біледі. Қазақстанның эстрадасында жарқырап жүрген ұлдар ғой, бірден тарап кетті. Сіздің соған ықпалыңыз болды ма тарап кетуіне? Жоқ, ондай ешқандай болған жоқ. Просто сондай шешімге келдік. Өздері де сондай нәрсеге келіп қалды да, таралатын болды. Қаншалықты сізге оңай немесе ауыр болды, мүмкіндігі шектеулі жандармен жұмыс жасаған? Басында сәл қиындау болды. Кейін мен ол жігіттерге уже үйреніп кетіп, мен оларды мүмкіндігі шектеулі деп көрмейтінмін уже. Уже өзім кәдімгі інім сияқты, сондай ретінде қабылдап үйреніп қалдым. Бірінші кездері, бірақ сәл қиын болды. Рахмет. Бізде алдағы уақытта барлығы жақсы болып жатса, менімен бірге мүмкіндігі шектеулі жандармен жұмыс жасауға қалай қарайсыз? Мен ондайға өте жақынмын. Біз өткен концертте жүрген кезде сондай үйлерге нелерге көп баратынбыз. Өткен басқа қалалардың жігіттері, осы жігіттер көрсе, кішкене мотивация алып, біз көп шақыратынбыз сондай жерлерге. Концертте, гастрольде жүрген кезде сондай үйлерге көп баратынбыз. Рахмет. Қатысушылар, кезек сендерде. Майра ханым.
Қош келдіңіз. Соңғы қарым-қатынасыңыз қашан болды? И кітап оқисыз ба, соны білгім келеді. Екі сұрақ бірде. Соңғы қарым-қатынас шынымен мен жүрген уж біраз уақыт болмады. Былай бір ай, екі ай деген нәрселер. Кітап оқисыз ба дейді? Кітап оқмаймын. Оқмаймын. Кенжебек? Иной на Марея, часо, деп кәрсетіп кетсең. Мен айтайын деген жақында Айка Шымкентке барып келді ғой. Бала да Шымкентте өзің әкелген жоқсың ба дейді. Жоқ, әзіл ғой әзіл. Әрине. Сұрағым былай. Айкаға, мысалы, сізді қарап отырмын, молодец негіз деп айтқым келеді. Құр жатпай, шетел асып, ақша тауып келіп, үйде құр жатпай, ата-анасына масылы болып жатпай, бір еркек ретінде ақша тауып жатқаныңызға өте ырза болып отырмын. Және мынадай сұрағым бар. Біздің айкапкемізден бір жігіт келген осында, қарыз болып, бере алмай қалған болатын, миллионнан асады ол ақша. Сіз болашақта егер бәрі келісіп жатса, сол айқаға көмегіңізді беріп, бұлай, соған бір жәрдем етіп, жаңағы жігітпен сөйлесіп дегендей, қолшыңызды бере аласыз ба? Алып бере аласыз ба сол кісіден? Мен бірінен бар, мен үйтіп, ақшамен үйтіп, балбатыс еткім келмейді қыздарға үйтіп. Мен керек кезде көмектестірем, бірақ нақты бүйтіп, ақшамен бүйтіп, ондай нәрсені мен өзім жақтырмаймын. Мен ондай сүйіп жүретін қыздарды мен өзім жақтырмаймын. Мен сұрағым былай болды. Айкаға қарыз миллионнан көп ақша бір жігіт бермей кетті, алдап кетті Айканы. Әпейді қызды. Жоқ, мен үйтіп 1 миллион берем деп мен айтамаймын қазір. Жоқ, сізге ақша бересің ба деп сұрап жатқан жоқ. Жоқ, ақшаға күшті екен бар ғой. Ақшаға қатты екен десе. Жоқ, негізі ақша мен көреміз, мен болашақта араласып көрмегенмін. Жоқ, Самат сізге сұрақты басқаша қойды. Ол жігіт ақшаны бермей кетті. Жігітше ол жігітпен сөйлесіп, ақшаны қайтарып алып бере аласыз ба деп сұрап жатыр. Иә, дұрыс айтты. Біз бір-бірімізді Айкаға жан кіріп кетті бар ғой. Оны бағдарламайдан кейін сөйлесіп кетті, оны қазір емес. Жақсы, аялым. Өте әдемі, мінезі жақсы қызға келіп отырсыз. Сізге сұрақ қойын деп отырып едім. Егер де өзіңіздің осы болашақта, егер де үйленетін жағдай болып жатса, Айка мен арақатын жақсы болатындай жағдай болып жатса, Айка негізі бұрында тұрмыста болған. Оған ата-анаңыз қалай қарайды? Егер де Айка тұрмысқа шығатын жағдай болған кезде, сен ажырасқансың деп бетіне басу деген кейбіреулерінде болады ғой, егер де сондай жағдай болып жатса. Жоқ, мен үшін ол маңызды емес. Главное, адам кешілігі жақсы болса болды. Диана. И мен анам, действительно болды, егер мінезім бәрі ұнатып тұратын болса, ол нәрсесіне қарамайды мен анам. Главное, мінезі жақсы болды. Қош келдіңіз. Айка өте жақсы қыз шынымен де. Сізге сұрақ, сіз Кореяда жұмыс жасап келдім дедіңіз ғой. Енді егер де тағы да жұмысқа шақырып жатса, сіз сол жаққа баруға қайтадан дайынсыз ба? Және де не себепті? 5 жыл кіре алмайды. 5 жыл, иә, 5 жыл уақытымен. Онда Айка, сізге сұрақ, егер де екеуіңіз болашақта жас жұбайлар болып жатсаңыздар, сол Кореяға, басқа шетелдерге жұмыс шығып қалып барса, сіз де артынан барасыз ба? Бірге барасыздар ма? Жоқ, мен Қазақстанды тастап кетпеймін. Қазақстан аласына кетпейсіз? Жоқ, кетпеймін. Рахмет. Қыдырып баруға болады, бірақ жұмыс жасауға мен бармасам. Жарайды, Зарина, айта ғой. Шақыруы болса. Сатпайын деп жатыр ғой, молодец Айка, саған ризамын. Бір орынды пікір болды. Сізге сұрайыншы, енді шыны керек, біз Қазақстандамыз ғой қазір. Біздің қазақтың қыздарына шыны керек, мына ортаға өзге ұлттың жігіттері келіп, кәдімгідей сезімдерін білдіріп жатады. Сіз өзге мемлекетте болдыңыз Кореяда. Кореяның қыздары қалай екен? Сізде оларға деген көңіл ашылып, деген сияқты сондай бірдеңе болды ма? Болды. Сезгендей сұрақ болды. Мен де Кореяда жүргенде де менде ол жақта 2-3 отношениям болды. Қазақ қыздармен емес. Кімжан дей, пымжан дей жіберген шығарсың. Айтып беріңіз. Толығырақ айтыңызшы енді. Жоқ, оны айтатын ештеңке жоқ. Былай жақын қарым қатынас ондай ештеңке болған жоқ. Былай араласып бір ай, екі ай кездесіп жүрген нелерім болды. Біздің жаңа өзге ұлттың жігіттері келгенде біз олардан сұраймыз да, біздің дәстүрді сақтануға, жалпы біздің бала болып қалуға қалай қарайсың деп, олар көбінесе келісіп жатады. Сіз сол қыздардан сұрап көрдіңіз бе, біздің Қазақстанға баруға қалай қарайсыңдар, біздің дәстүрді ұстануға қалай қарайсыңдар деп? Әлде бәрібір өзінің кімшен дегенін? Жоқ, олардың өздерінің дәстүрлері болады. Олар енді жақсы өтіп тұрса, бар нәрсе көнетін жер деп ойлаймын.
қай ұлт болсын. Самат, сіздің мамандығыңыз вокалист едіңіз. Иә. Өлең айтып берсеңізші бізге. Айтып берем. Микрофон жеткізіңдер. Микрофон. Айгерім деген өлең айтыңызшы. Айгерім сөзін білмеймін, бірақ бір шетелдің өлеңін айтып берсем болатын шығар. Иә, болады, өзіңіз. Лайфпен көмек қосылып жіберетін болса. Қуып жетіп алады сені. You are my fire, the one desire, believe when I say I want it that way, but we are two worlds apart. I can't reach to your heart when you say that I want it that way. Tell me why it ain't nothing but a heartache. Tell me why it ain't nothing but a mistake. Tell me why I never wanna hear say I want it that way. Айгерім келді. Айгерім, менің ойымша, бұндай әннен кейін сырласу бөлмесіне барып шай ішу керек сияқты. Шай ішейік. Шай ішейік, ендеше шығарып салайық.